қаптаған бүркіт, кең дала, көсіле шапқан жылқылар, көк ту, тәуелсіздікті осылай ғана жырлап біз. Бірақ сол тәуелсіздікті қалай алғанымыз, қандай тәуекелдерге түскеніміз түсіндірілмепті. Содан кеп, тәуелсіздік өз-өзінен келді, күреспедік деген ой қалыптасып жатыр кейінгілерді. Армағайын, эфирде тәуелсіздік тәуекелдер атты тың жаңа жоба. Тәуелсіздік алу жолында қандай тәуекелдерге бардық? Неге Совет одағынан ең соңғы болып шықтық? Сұрақ өте көп. Ал еншімізде жарты сағат тарқатайық ендеше. Қазақстан секілді 14 республика өзінің тәуелсіздігін Құсыро тарағаннан кейін ғана қол жеткізе алды ғой. Совет одағы секілді алып құрылымның шеге топсасын босатқан не дүние еді? Орыста Егор Гайдар деген өткен. 91-92 жылдары Ресейдің қаржы министрі болып еді. Сол бүй дейді. КСРО-ның күйреуін нақты датасы ешқандай Беловеж келісімдері тіпті ГКЧП-да емес. Ол 1985 жылдың 13 тамыз еді. Дәл осы күні Сауд Арабиясы қаралтын өндірісін 10 есеге ұлғайтып жіберді. Мұнай өте-мөте арзандап, негізгі табысы мұнайдан тауып отырған Совет одағының экономикасы құлады. Одан кейін есін қайта жинай алған жоқ. Сарапшылардың пайымынша Совет одағы 1970 жылдарақ тарап бітуі керек болған, өйткені экономика бүгізде өтірік статистикадан тұрады. Ал бүкіл қала кентті асырап отырған колхоз-совхоздар болса, бүгізде өзінің өміршеңдігін әбден сарқып біткен. Әне-міне құлайды деп отырғанда құтқарып қалғаны Сібірде мұнайдың мол қорының табылуы еді. Құланның қасынғанына мылтықтың басуы дегендей, сол 74-ші жылы Саудия бастаған арабтар Еуропаға, ақшқа мұнай эмбаргасын жариялап, бір тамшы да өндірмей қояды. Араб мұнайының айналымға шықпай қалуы КСРО мұнайының өте көп мөлшерде және өте қымбатқа пұлдануына жол ашты. Коммунистерге кекірік атқызған заман 85-ке дейін созылды да, сол 85-ші жылы әлгі эмбарго жариялаушы король өлтірілді. Жаңадан келген ханзада өздеріне тиімсіз болса да, мұнайды 10 есе өндіріп жіберді. Мұнайдың қымбат бағасына байланған КСРО-ның экономикасы қарамай түсіп кеткенде мұрын сүзіп құлады. Бұл бар ғой, өмір бойы шахмат ойнаймын деп жүріп, бокс алаңына кенеттен шығып кеткен секілді көрінсе. Нокаут. Сонымен 85-ші жылы 40-36 доллардың айналасында ойнап тұрған мұнайдың бірден 10 долларға түсіп кетуімен КСРО-да катастрофалық оқиғалар қол ұстасқандай тізіліп қатар келе бастады. Дүкен сөрелері жылан жалағандай бос қалып кетті. Басқа тауарды қойш, ең қат, ең қажет нанның өзі жоғалды. Неге? Енді нан қашан келеді? Совет одағы мұнайын ақш пен Канадаға сататын. Сол түскен ақшаға әлгі Америкадан нан алушы еді. Америка? Көке, қайдағы Америка? Алам, миллиондап нан шығаратын ана Филина қайда, тың қайда? Соны бар ғой, басқа біреуге бермей, өзіміз ақ жесек, бәрімізге де жетер еді. Бүйтіп кезекте тұрмайтын еді. Ана, кім еді ана? Мәскеу. Мәскеу. Мәскеу өз жұртының аузынан жырып, басқаларға беруге алдына жан салмай. Міне ет тұрған тұрысымыз ана. Көке, тәте, алыңызшан ананыңыз кетек тесте жүйкі қайтар. Міне көрдіңіздер осындай ұзын сонар кезекте жоғынан үшін таласу, жаға жыртысу күнделікті көрініске айнала бастады. Айтпақшы. Бұл кезде нанның бағасы 50-80 копейка тұратын, бірақ ол мүлдем жоқ. Жалақы қанша болды дейсіз бе? Жалақы бұл кезде мұғалімдердікі 120-200 рубльдің айналасында болды. Бірақ түсінесіз бе? Ақшаң болғанын қайтейін, егер бір зат тауар сатып ала алмайтын болсаң. КСРО-ның соңғы дәуірі осында бір парадокс оқиғаларға толы болды. Атом станциясының жарылуына байланысты радиациялық ахуалы шығып барады. Советтік арнай мамандармен бір айналдырғанды шыр айналдырады деген апаттар тым көбейіп кетті. 86-да Чернобыль атом станциясы жарылды. Сол жылдың соңында Алматыда қазақ жастары толқыды. Басқаларға сабақ болсын деп бұл толқуды Мәскеу аяусыз басып жаншыды. Бірақ бұл кері реакция берді. Тарих көрмей ақтау,
Алматы оқиғасынан көп өтпей Балтық елдері бас көтере бастады. Эстония, Литва, Латвия жұртшылығы көшеге шығып, өздерінің ұлттық әндерін шырқап, егемендік, тәуелсіздік туралы айта бастады. 1988-де Горбачев Эстонияға барғанда жұртшылығы: «Біз сіздерге өз еркімізбен кіргеніміз жоқ. Саяси, тарихи тұрғыдан әділ болу үшін күллі одақтас республикалар өзінің тәуелсіздігін жариялап, одаққа қайтадан енсе» деген ұсынысты айтты. Бұл ақпарат күллі КСРО-ға тарап та кетті. КСРО орнына жаңадан одақ құру туралы идея, пікірлер Горбачевқа мүлдем ұнаған жоқ. Мұндай сөздерді үнемі тұншықтырумен болды. Бірақ оның саясатпен экономикаға еркіндік әкеледі дейтін әлгі перестройкасы мүрдем қапты. Ешқандай экономикалық реформа жасалмады, жағдай одан да қатты ушыға берді, есесіне саясат бетімен кетті. Газет беттерінде 32-дегі ашаршылық, 37-дегі репрессия еркін талқылана бастады, жер-жердегі ұлттар өзінің мәселесін ашық айта алатын болды. Бірақ бұрын соңды парасатты пікірталасты көрмеген халық өзінің эмоциясына ие бола алмай қалды. Соның кесірінен Таулы Қарабақта 87-те соғыс бұрқ ете қалды. Приднестровьеде қақтығыстар өршіп кетті. Ферғанада ұлтаралық жанжалға ұласты мұның соңы. Ал Кавказда грузин-осетин соғыстары кәдімгідей басталып кетіп еді. Бұл жылымық кезең журналистер әлгі оқиғаларды қанын ағызып тұрып көрсетуден еш тайсалған жоқ. Осындай жаманатты күнделікті телевизордан көріп отырып, Қазақстанда да соғыс болып кете ме деп қорықтық. Қазір біреулер айтып жүр ғой, тәуелсіздігімізді соғысып қанменен алсақ деп. Егер сол 90-91 жылдар болғанда демін ішіне тартып отырған қазақ мұрнын бет қылар еді сол айтқандардың. Бізге тыныштық керек. Бүкіл қазақтың арманы осы еді ғой. Осындай қым қуыт жағдайда бір оқ атпастан Қазақстан өзінің тәуелсіздігін жариялай алды. Деймінде, егер саясат дейтін дүние бар болатын болса, оның нені болсын қан жынсыз әкелгені лазым. Десе де, егемен ел болғанға дейін әлі бір жылдай бар, осы аралықта қандай уақиғалар өрбіп еді? Бір саралап көрейікші. Что будет с нами? Что будет со всем Советским Союзом? Этот вопрос волнует всех. Сонымен жер-жерде қан төгіс, ұлтаралық дағдарыс өршіп бара жатыр. Совет адамына мұның бәріне кінәлі КПСС секілді көрінді. Жер-жерде шерулер көбейіп жатты. Коммунистік партия биліктен кетсін деп. Керек десеңіз, 1990 жылы 10 наурызда Мәскеуде 300 мың адамды жинаған үлкен митинг өтті. Көтерген ұрандары, лозунгтары әрине коммунистік партия биліктен мүлдем аластатылсын деген әңгіме. Горбачев әлгінде шерулер көбейіп кеткеннен кейін 12 наурыз 90 жылы СССР халық депутаттарының 3-ші съезін ашады. Күн тәртібіне коммунистік партия билеуші күш деген конституциядағы 6-шы бапты алып тастауды ұсынады. Халық осыны қалап отыр деген желеумен. Әлбетте депутаттардың түгелі мұны қолдап шығады. Компартия биліктен аластатылды. Дәл осы жерде Горбачев бүкіл билікті өзінің қолына жинап беретін СССР президенті деген лауазым ұсынады. Әлбетте халық қалаулыларының баршасы қарсы шығады. Айқай-шу көрген залдың ортасынан мінберге КСР басшысы Нұрсұлтан Әбішұлы көтеріледі. Ол КСРО-дағы күллі билікті бір қолға жинап беретін президент лауазымы Горбачевқа өте-мөте қажет екендігін тыпыр еткізбес фактілермен дәлелдеп парламентті көндіреді. Міне, Горбачев Совет одағының президентіне айналып шыға келді. Дәл осы кезде халық депутаттарына қарап тұрып Нұрсұлтан Әбішұлы: «Бас хатшы президент болды екен, онда республикадағы хатшылар да президент лауазымын алуы керек» дегенді ұсынып жібереді. Өңір-өңірден келген депутаттар бұл ұсынысты қуана-қуана қолдайды. Менің жоспарымда одақтық республика басшыларына президенттік лауазымдар беру деген ой болған емес. Президенттік басқару формасы СССР-дегі күллі билікті менің қолыма жинап беру керек еді. Әккі Назарбаев мені қолдаған болып, үстінен ойнап кетті.
сөйте де республикалардың егемендігін ұлғайтып жіберді. Солай Нұрсұлтан Әбішұлының ұсынысының арқасында республика хатшылары әп сәтте президенттерге айналып шыға келді. Естеріңізде ме, 88-ші жылы Балтық елдері күллі республика өзінің тәуелсіздігін жариялап, қайтадан одаққа біріксе дегенді айтып еді ғой. Компартия жоқ, амбициясы арындап тұрған жаңа президенттер сол бір ұмыт болған ұсынысты қайтадан жаңғыртты. Президент лауазымы Горбачевтан тәуелсізденуге мүдделі Елцинның қол-аяғын шешіп берді десек те болады. Ол РФСР президенті қызметіне кірсе сала Ресей Федерациясының егемендік декларациясын жариялап жіберді. Іле бұл үрдісті күллі республика іліп алып кетеді. Әлгі егемендік декларациясы құжатында одақтың заңы республиканың заңынан бір мысқал кем тұрады. Яғни республиканың заңы жоғары деген үлкен бап бар. Қазақ КСР-нің егемендік декларациясы бірден және оп-оңай қабылданған жоқ. Себебі депутаттар арасында қазақ ұлты деген тіркеске қарсы шыққандар болды. Олар Марат Оспанов, Ермұхамет Ертісбаев, Петр Свойк бастаған депутаттық топ еді. Демократиялық Қазақстан депутаттар тобы ұлттық мемлекет қағидасының орнына азаматтық қоғамға негізделген құқықтық мемлекет қағидасын ұсынды. Олар тіпті декларацияның балама нұсқасын тез арада жазып шықты. Декларацияны академиктерден құралған топ жазған болатын. Әрине заң тұрғысынан дұрыс еді, алайда онда қазақ ұлты деген тіркес Қазақстан халқынан бөлек жазылған еді. Біз өзіміз дайындаған декларация нұсқасында азаматтық қоғам негізінде мемлекет құру туралы тезисті қостық. 1990 жылдың 25 қазанында жоғарғы кеңестің екінші сессиясының пленарлық отырысы басталады. Демократиялық Қазақстан депутаттық тобы ұсынған декларацияның баламалы нұсқасы талқыланбайды, бірақ атап өтіледі. Есесіне депутаттар декларацияның әрбір бабын, әрбір сөйлемін талқылаудан өткізеді. Сол күні 18:55 Қазақ СССР-нің мемлекеттік егемендігі туралы декларация қабылданады. Егемендік декларациясы құқықтық емес саяси құжат болды. Онда қазақ мемлекеті өз мүддесін жариялады. Құжатта Қазақ СССР-нің қалыптасқан территориясына қол сұғылмайтыны, сондай-ақ 9-шы бапта өз ішкі әскері, мемлекет және қоғам қауіпсіздігі органдарын ұстауға правалы екендігі жарияланды. Егемендік декларациясында жазылған мемлекет құқығын күшейту мақсатында бірқатар жарлықтар қабылданды. Мәселен, Қазақ СССР қауіпсіздік кеңесін құру туралы. Одаққа бағынышты мемлекеттік кәсіпорындар мен ұйымдарды Қазақ КСР үкіметінің басқаруына көшіру туралы, Қазақ КСР-нің алтын қоры мен алмаз қорын құру туралы, Қазақ КСР-нің сыртқы экономикалық қызметінің дербестігін қамтамасыз ету туралы бірқатар тұғырлы жарлықтарға қол қойылды. Расында егемендік декларациясы тәуелсіздік жолындағы Қазақ мемлекетінің батыл әрекетіне жол ашқан саяси қадам болып қала бермек. Енді бәрі бұрынғыдай болмайтынын жұрттың бәрі сезіп жатты. Сол бір кезде халық үлкен бір өзгерістің алдында тұрғанын жан тәнімен сезді. Сол кезде ғой, Виктор Цойдың атақты «Перемен әні» хитқа айналатыны. Иә, бұл ән сол бір заманның атмосферасын бере алған нағыз керемет туынды болды. Айтпақшы, 90-шы жылдың соңында сол миллиондардың кумирі Виктор Цой қайтыс болды. жыл басталды. Елцин мен Горбачевтың текетіресі әбден ұшыққан күйде басталды бұл жыл. Ресей президенті Балтық елдерінің тәуелсіздігін мойындап жіберді. Горбачев болса керісінше әскер кіргізді. 13-ші қаңтар күні Литваның тәуелсіздігін сөз қылып отырған хабарды тоқтату үшін Вильнюстегі телемұнараны СССР спецназы басып алды. Ондаған адам өлді, 600-ге жуық кісі жараланды. Ал 20-ші қаңтар күні Риганың көшелерінде қан төгіс болды. Бұл ақпарат күллі әлемге паш етілді, жария етілді. Еуропа мен Америка бергелі отырған кредит қарызды мүлдем бермейміз, бұл істеріңді доғарыңдар деп Мәскеуге кәдімгідей доқ көрсетті.
Қызыл империяны күшпен ұстап тұру мүмкін емесін түсінген Горбачев одақты сақтап қалудың саяси нұсқасына көшті. 91-дің наурызында референдум өткірді жалпы халықтық. Одақты сақтап қаламыз ба, жоқ па деген сауал қойды. Дауыс берушілердің 77-85% әлбетте одақты сақтаймыз деді. Айтпақшы, бір қызық факты бар. Қазақстан осы референдумда 94.5% одақты сақтаймыз деп дауыс беріпті. 94.5%. Не керек, референдумның нәтижесіне Горбачев дән разы. Әбден тозығы жеткен КСРО империясын толық трансформациялап енді ізізгі союз суверенных государств. Қазақшаласақ, егемен мемлекеттердің одағы деген бір жаңа құрылым пайда болуы керектін. Жаңа одақтың шартына 1991 жылы 20 тамызда қол қоямыз деп келіскен тараптардың баршасы. Біздер мынау бетте Совет одағын сақтап қаламыз ба, жоқ па деп дауыс беріп жатқанда жердің басқа бөлігінде ақш бастаған альянс Саддам Хусейннің армиясын Кувейттен қуып шығу үшін құмдағы дауыл дейтін алапат операцияны бастап еді. Әуелі тамағалық зымырандармен төпелеп тып-типыл еткен соң әскерді кіргізді. Я Америка күл әлемге 21-ші ғасырдың соғысы қандай боларын паш етті. 91-ші жылы тек немістер ғана біріккен шығар. Шығыс Германияны Горбачев 12 миллиард дойчмаркке сатты. Ал жер бетінде басқа жақтарда тек қана кетісу, ажырасу. Мысалға 91-де Югославия бір-бірінен пырт-пырт үзіліп, қан төгіспен айырылысып жатты. Кезінде совет адамы үшін Югославияға бару дамыған капиталистік елге барумен пара-пар етті. Ал Югославия сол заматта Еуропаның Ауғанстанына айналып кетті. Ал елдің үкіметін басқаруды сізге тапсырсақ қалай қарайсыз? Яғни премьер министр болсаңыз. Я референдумнан соң Михаил Горбачев Нұрсұлтан Назарбаевқа осындай ұсыныспен шықты деген дерек мемуарларда өте жиі кездеседі. Осыны ғой кейбіреулер жалаулатып, не дейсің, Назарбаев КСРО-ның премьер-министрі боласың дегенге сеніп қалып, одақты соңына дейін сақтауға тырысты деп көй-көйлеп жүрген. Ал шын мәнінде Горбачевтың бұл ұсынысының арқасында үлкен шұматылған бақа есеп жатқан еді. Нұрсұлтан Әбішұлын КСРО-ның премьер-министрлігіне шақырған боп, бастысы оны Қазақстан президенттігінен алып тастайды. Орталыққа шақырып алған соң, премьер-министр еткен соң түрлі сылтауды себеп етіп алып тастау оп оңай. Әрине, бұл нұсқа Нұрсұлтан Әбішұлына ұнаған жоқ және сезіп біліп отырды. Сондықтан Горбачевтің өзі бас тартатындай етіп премьер-министр болудың шартын айтты. Биліктің басқару тұтқалары, елдегі экономика және ішкі саясат менің құзырыма көшу керек. Ал менің билігімде не қалады? Халықаралық қатынастар. Бұған көнсе Горбачев құзырында ештеме жоқ. Шетелге жылтырап барып жылтырап келетін декоратив президент болып қалатын еді. Әлбетте бас тартты. Осымен КСРО-ның премьер-министрі болу туралы ұсыныс мәңгілікке шабылды. Тәмам болды. Я думаю, что, в общем-то, результаты референдума имеют значение для всех. 91-дің наурызында өткен референдумға сай Советтік Социалистік Республикалар одағының орнына, яғни СССР-дің орнына егемен мемлекеттердің одағы, яғни ССГ ұйымы құрылу керек болған тараптар 20 тамыз күні сол жаңа шартқа қол қоямыз деп жүрген. Бірақ әлгі жаңа одақ құрылғанның өзінде егемен мемлекеттердің ынтымақтастығы деген секілді бір ойыншық ұйым болатыны анық көріне бастады. Неге? Өйткені республикалардың тәуелсіздігі тым кеңеді. Одан қалды Литва, Латвия, Эстония, Грузия, Армения секілді мемлекеттерің референдумға да басқасына да қатысқан жоқ. Жаңа одақтың шартын қабылдайтын болсаң, әлгі сырт қалған мемлекеттердің тәуелсіздігін мойындауың керек. Бұл Кремльдегілерге мүлдем ұнаған жоқ.
Жаңа одақ шартына қол қойуға бір күн қалғанда, яғни 91-нің 19-ші тамызында күллі теледидардан міне Аққулы көл балеті тамашаланып жатқан. Түсінесіз бе? Бұл балет үлкен кісілер қайтыс болғанда ғана берілетін. Яғни Мәскеуде бірдеме болды деген сөз. Дұрысы төңкеріс болды. Горбачевтің Қырымда, Елсіннің Қазақстанда демалып жатқан сәтті пайдаланған кәрі коммунистер билікті жаулап алды да ГКЧП дейтін ұйым құрды. Сөйтті де билікке келе сала ГКЧП-нің заңдары республикалардың конституциясынан жоғары тұрады, барлық одақтас республикалар біздің әмірді орындау керекті. Тәуелсіздікке кәдімгідей қатер төн, өйткені 90 жылы қабылдаған егемендік декларациясын бұл жоққа шығару етті. Мен өзім үлкен бір толқыда жүрдім, себебі көз алдым елестеп кетті жаңағы. Бұлар айтып отқан баяғы заман өлген мемлекетті СССР деген бұлар қайталып келмекші отыр. Сол күндері Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың кәдімгі үндеуі болды. Сол кезде үндеуде ол кісі айтты. Біз деді ГКЧП-ның істерін қостамаймыз. Екіншіден Қазақстан өзінің егемендігі мен тәуелсіздігін ешкім бермейді. Сол бүлік күндері президент бірден бір жаққа шығысатын мәлімдеме үндеу жасаған жоқ. Меніңше әрі сәрі күйдегі осындай империяға әрі сәрі күйдегі бір үндеулер қажет болған секілді. Бұл да саясат қой. Егер қаттылау кетіп, ал ГКЧП күш алып кеткенде не болар еді? Ол кезде Қазақстан одақтас республика статусынан айырылып, Ресей құрамына бір жолата енгізілуі кәдігі. Кім білген, олардың дегені болып кетсе, қазір солтүстік Кореяше әскери коммунизмнің кемелденген шағында шылқып отырар ма еді? Кімді қолдап, кімге қарсы шығу керектігін қарапайым бұқара былай тұрсын, билік өкілдері де түсінбей дағдарып жатқанда әрі сәрі күйді тоқтатқан бірінші арна журналисті Татьяна Попова болды. Ол 20 тамыз күні өз бетімен эфирде тұрды да АҚШ президенті Джордж Буш ГКЧП-ні мойындамайды. Батыс әлемі заңсыз деп отыр. Елсін болса, бұл ГКЧП өкілдері билікте мүлдем дұрыс емес, заңға қайшы отыр деген ақпараттарды оқып жіберді. Бұл әрі сәрі күйдегі халықты көшеге алып шықты. Іле әскермен жанжал болды да үш кісі қайтыс болды. Қорғаныс министрі мен өз халқыммен қарсы соғыспаймын деді де күллі армияны Мәскеуден алып кетті. ГКЧП өкілдері қатты шошып Қырымға қарай Горбачевтің дәрігейіне тұра ұмтылды. Осы кезде Елсін олардан бірінші болып ұшақ жіберді де Горбачевті Мәскеуге алдыртты. Сөйтіп коммунистік партияны таратып жіберді. КСРО президентін жынсыз бақсыға айналдыра салды. Делегация вернулся президент нашей страны Михаил Сергеевич Горбачев. Это авантюра. Я ее отверг. Тамыз оқиғасынан кейін Совет одағын да, оның президенті Горбачев та саяси өлікке айналды. Нұрсұлтан Әбішұлы онымен ресми түшінғанына кездесіп, ал негізгі шаруаның баршасын болашақ көрші Ресей президенті Борис Елцинмен уағдаласып шешіп жүрген. Бірақ Горбачев республикалардың экономикасы бір-бірімен кіндіктей байланғанын көзір етіп, ССГ жобасын қайта-қайта тықпалаумен болды. Әскері, ақшасы, экономикасы ортақ, алайда бір-бірінен толық тәуелсіз елдер конфедерациясы шарты әзірленіп, 1991-дің 1990-ның 9-ында қол қойылуы керек болатын. Әлгі шарт рәсімделетін болса, Елсін одақтағы інінші президенттің бірі болып қала береді. Әлбетте оған мұндай болашақ мүлдем ұнаған жоқ. Сөйтіп 1991-дің 8-ші желтоқсанында Беловеж орманында Ресей, Беларусь, Украин президенттері кездесіп, КСРО-ны тарату туралы келісім жасасты. 91-дің 1-ші желтоқсанында Қазақстан президентін сайлап жатқан. 10-ші желтоқсанда инаугурациясы өтуі тиіс еді. Ортада Беловеж оқиғасы араласып кетті. Назарбаев шақырту алса да, үш славян мемлекеті өзара тон пішіп шеше салғанына ренжіген боп, Мәскеуге тура тартады. Мұны әккі саяси жүрістеп бағалауға болады. Я, одақтың онсызда құрып бітетіні баршаға белгіледі. Бірақ түсінесіз бе, Мәскеуде реваншистік топтың ықпалы басымдау болатын. Кенеттен коммунистер әскерилер бірігіп тағы да төңкеріс ұйымдастырса не болар еді? Сосын КСРО-дан
мүше мемлекеттер шыға алады, бірақ мүше мемлекеттер одақты тарата алмайды деген заңға бұл дүниелері әлгі Белавеш мүлдем қайшы келіп еді. Белавеш Елцинның әбден тыңғылықты дайындаған жобасы болып шықты. Орманнан Мәскеуге келгенде Кремльдегі шенеуніктің баршасы Борис Елцинның айналасына жинала қалды. Горбачев тағы да ешкім болмай қалды. Жұлдыздар тоғысқанда фильмінде осы сәтті әдемі бере алған. Президент ретінде сұраймын сенен. Нақты жауап бер. Не бітірдіңдер Белавежеде? Сөйлеп қал әзірге. Бұл орын менікі. Я. Сен президент емессің. Міне осындай оқиғалардан соң Нұрсұлтан Әбішұлы Мәскеуден Алматыға ұшып келеді. Сөйтеді де 10-шы желтоқсан күні ел атауынан советтік социалистік дегенді алып тастап, Қазақстан Республикасы етеді. 16-шы желтоқсан күні мемлекеттің тәуелсіздігін жариялайды. Іле 5 күн өткенде 21-шы желтоқсанда КСРО-ның мәңгіге күйрегенін бекіттіріп алу үшін Алматыда үлкен жиын ашады. Содружество независимых государств республик и всех участников СНГ в ООН. 3 часа дня по московскому. Ответил Борис Ельцин. Белавеж орманда үш славия мемлекеті совет одағын күйреткенге келіскенімен оны 200 миллион халыққа естірте алмай мәймен көліп жүрген. 91-дің 21-ші желтоқсанында Алматыда өткен үлкен конференцияда бұрынғы одақтас республикалардың баршасы мұны мойында. Яғни совет одағы өлді делінгенмен оны растайтын анықтама құжат Алматыда берілді. Сонымен 21-ші желтоқсанында 70 жылға жуық өмір сүрген Кеңестер Социалистік Республикалар одағына нүкте қойылды. ТМД-ның Алматы декларациясының тағы бір ерекшелігі, онда қатысушы 11 мемлекет тең құқылы және бір-бірінің мемлекеттік егемендігі мен территориялық бүтіндігін сыйлайтынын және мойындайтынын жариялады. Бұл сөздердің ТМД-дағы Қазақстанның мүддесін қорғау үшін жазылғанын аңғару қиын емес. Оның себебі айтпаса да түсінікті. Біріншіден сол құрылымның өзін бейбіт түрде ыдырауына жол жасау керек болды. Екіншіден белгілі бір құрылымдық біртұтастық сақтап қалу керек болды. Өйткені славян республикалары және Минскіде кездескен кезде жаңа қауымдастықтың құрылтайшысы солар деген пиғыл көрсетті. Міне сол кезде осыған қарсы мынау Орта Азия мемлекеті сол кезде республикаларының басшылары Душанбеде кезігіп, олар жаңағы оған келіспейтіндігін көрсетті. Сондықтан мынау ТМД-ның құрылуы жаңағы сол кездегі ТМД-ның құрылтайшылары ол бүкіл сол жаңағы 11 республиканың барлығы деген сол кезде жаңа бір концепция шықты. Міне осы концепция дұрыс болды. Анығында ТМД-ның Алматы декларациясы барлық республикалардың, соның ішінде Қазақстанның тәуелсіздігін нығайтуға әсер еткен келісім екені даусыз. Осы одақтан неге кеш шықтық? Неге тамыздың соңында қырғыз, өзбекпен ілесіп тәуелсіздікті жариялап жібермедік? Болар еді, бірақ олардың ахуалы мүлдем бөлек, біздің жағдай басқаша болатын. Демографиялық статистикаға қарайықшы, Қазақтың үлесі сол 91-ші жылы 39%. Астанамыз Алматыда 14-15%. Ал солтүстік облыстардағы Қазақтың үлесі 1-2% бола ма, болмай ма? Дәл осындай жағдайда совет үкіметі бар кезде біздер бөлініп тәуелсіздік алып кетсек, онда солтүстік облыстағы тұрғындар бізбен келіскен жоқ, біз совет одағында қаламыз деп шу көтерсе не істей алар еді? Мұндай мысал біздің алдымызда болған. Грузия одақ бар кезде тәуелсіздігін алып кетті, сөйтті де оңтүстік Абхазиясы, Осетиясы жоқ, біздер одақтың құрамында қаламыз деп шу көтерді. Молдавандар тәуелсіздік алған кезде одақ бар кезде, Приднестровье дейтін кіл орыстан тұратын облысы жоқ, біздер КСРО-да қаламыз деп бүлік жасаған болатын. Мұндай мысалдар бізде де болды. Осының алдын алу үшін соңына дейін күттік амалсыз. Басқа республикаларда 60, 70, 80, 90-ға шейін процент өздері болды. Мәселен, Арменияда 90% армяндар. Ол мәселе жоқ, ешкім қарсы шыға алмайды Арменияның тәуелсіздігіне. Ал біздің жағдайымыз өте қиын болды. Шын мәнінде де бәрін есептеп отырып, біз асықпай уақытысында шықтық деп ойлаймын. КСРО құрамынан ертерек шығып кетпеуіміздің тағы бір себебі экономика еді. 91-ші жылы Қазақстан экономикасының 93% одақтық министрліктерге бағынатын. Яғни Мәскеу зауыт фабриканда не өндіреді, кімге сатады, бәрін өзі шешіп отыратын, есеп бермейтін.
Түсінесіз бе? Егер СССР бар кезде біздер бөлініп кететін болсақ, әлгі зауыт фабриканың түгелін денін одақтың еншілігінде қалдыруыңа мәжбүрсің. Асығыстық жасамаудың бір себебі осы болатын. Қазақстан кетіп бар жаққан дүниені мейлінше сауып қалғысы келді. Нұрсұлтан Әбішұлы тамыз уақиғасынан 16 желтоқсанға дейін КСРО-ның меншігіндегі бүкіл дүниелерді Қазақстанның еншілігіне өткізіп алды. Бұл да бір үлкен ұпай жинаған іс еді. Ең бірінші боп Байқоңырды меншігімізге өткіздік. Қазақ шуы керек деген шартты ғарш айлағын қазақ меншігіне өткізіп алған соң ғана айталдық емес пе? Қазақстан территориясындағы күллі байлық өндіріс Қазақстанға қалуы үшін әлбетте заң керек. Ал ондай заң құжаттарды дайындаған, қабылдаған қазақстандық жоғарғы кеңесі болатын. Міне, 90-91 жылдары сол жоғарғы кеңесте депутат болған Қуаныш Айтахановпен сұхбат құрмақпыз. Қуаныш мырза, сол жылдары қандай маңызды құжаттарды қабылдадыңыздар? Ең бірінші мықты елді басқару институты, ол президенттік басқару деген шешімге келіп осыны қабылдап алдық. Келесі екінші сессия октябрь айында. Октябрь айындағы сессиядағы ең басты мәселе қабылданған. Бұл енді біздің тәуелсіздігіміздің негізін қалаған заң деп айтуға болады. Қазақстан Республикасының суверенитет туралы мәлімдеме қабылданды. Бұл мәлімдеменің негізін құрайтын документ мынау жер және оның байлығы, су және әуе кеңістігі, бүкіл табиғат байлығы, жануарлар дүниесі, өсімдік дүниесі, республикадағы экономикалық, ғылыми-техникалық потенциалдың барлығы да Қазақстан Республикасы, Қазақ Советтік Социалистік Республикасының меншігіне жатуға құқылы деді деген сөзі мәселе қабылданды. Осы арада сұрайыншы, одақтық министрліктерге қарайтын өндіріс орындары Қазақстанда орналасса да біздің басшылыққа бағынған жоқ па, тікелей орталыққа бағынды? Тікелей орталыққа бағынып жатты. Әрбір сала, мысалы Теміртаудағы Қарағанды металлургия заводы СТРО-ның қара металлургия министрлігіне қарады мысалы. Екібастұздағы көмір өндірісі СТРО-дағы анау көмір өндірісі өнеркәсіп министрлігіне қарап отыр тікелей. Біз өз алдымызға Қазақстан Советтік Социалистік Республикасы аталынғанменен еліміздің 90% ең ірі-ірі мына өндіріс орындарының барлығы СТРО-ның меншігінде болды да, ол Москваға қарап отыр. Барлық мәселелер тек қана Москва арқылы шешіліп отырды. Бұл жаңағы декларацияда айтылған жер байлығы барлығы Қазақстан Советтік Социалистік Республикалардың республиканың жаңағы меншігіне болуы құқылы деген сөздің өзі меншігіне жатады деген сөз емес ол. Меншігіне болуы құқылы деген сөздің өзі көптеген азаматтардың жаңағыдай үрейін түсіріп қарсылық тудырып жатты. Тәуелсіздікті жариялап жіберу барда оған әбден дайындалып егемендікті алу ол енді бөлек дүние. Одақтан асығып шығып соңыра опық жекпаған елдердің мысалын сипалап жеткізген болдық. Жа, Қазақстан Совет одағының құрамында соңына дейін отырғанымен доңыз тағылап отырған жоқ еді. Егемендікке дайындалумен болды. Мысалға 1991 жылдың тамыз бүлігінен соң Нұрсұлтан Әбішұлы Совет одағының құрамында отырып, дүниедегі ең үлкен ядролық полигонды жабу туралы жарлық шығарды. Ұлт республикаларын әскери округтің маңайындағы елді мекендер ретінде ғана көретін әлгі Мәскеудің маршалдары мен генералдары күшінде тұрғанда, солардың көзінше атом полигонын жауып тастау бұл тәуелсіздікке әбден дайындалған мемлекеттің тәуекелге лайықты қадам еді. КСРО құрамында соңына дейін қалудың пайдалы тұстары да болды. 1990 жылы қаһарман Бауыржан Момышұлына КСРО батыры атағын алып бердік. Әйтпесе, берместем еді. Одақ тарап жатқанда КСРО мәртебесін пайдаланып, 86-ның боздақтарын ақтап алдық. Түсінесіз бе? КСРО-ның кешірім сұрауы секілді бұл дүние. 91-дің 42-гінде алтын қор құру туралы арнайы бұйрық шықты. Міне, теңгенің тарихы осы кезден басталады. Мұның бәрі тәуелсіздікке дайындалу болатын. Тәуелсіздікке дайындық 90-шы жылы басталды. Өйткені сол жылы егемендік декларациясын қабылдадық.
Әлгі құжаттағы Қазақстан сыртқы саясатын өз еркімен жүргізуге құқылы деген бабын себетіп, Назарбаев шетелге шығып, шет жұрт басшыларын елге шақыра бастады. 1991 жылы 15 наурызда Назарбаевтың шақыруымен Түркия президенті Тұрғыт Озал тұңғыш рет ресми сапармен келді. Бірлескен кәсіпорын ашу, қаржылай көмек сөз болды. Бүгінде КСРО көлемінде одақты сақтау керек пе, жоқ па деген үлкен референдум жүріп жатқан. Көп өтпей біздікі Түркияға барды. 1991 жылы 25 қыркүйекте Қазақ СССР-ның президенті Нұрсұлтан Әбішұлы бастаған үлкен делегация Анкараға келеді. Ондағы мақсаты іскерлік кеңес құру. Көлік, әуе қатынасы, телекоммуникация, несие, сауда қарым-қатынасы, табиғи газ, экономикалық ынтымақтастық жөнінде келісімге қол қою. Сол делегацияның құрамында Қазақстанның 40-тан астам кәсіпорынның басшылары бар еді. Айтқандай-ақ, 91 жылдың аяғынан бастап, екі ел арасында сауда ынтымақтастық қарым-қатынас басталады. Тамыз бүлігінен соң республикалар тәуелсіздігін бірінен соң бірі жариялап жатты. Батыс республикалар шешіміне қарсы күш қолданбайсыңдар деп Мәскеуге қысым жасайды. Егемендік алуға тырысып жатқан өзге республикаларда қолдай түседі. Ал Қазақстанға байланысты батысың да, Американың да жұмған аузын ашпайды. Қазақстанда біздің елшілігіміз жоқ, консулдығымыз жоқ. Жағдайды сіздер не болып отқан білмейміз деп келіп, енді сіздер мұсылман мемлекетсіңдер ғой деді. Иә дедім. Қауіп жоқ, сонығы нас сіздерді жандарыңызда Иран бар, араб мемлекеттері сіздерді қару-жарақ бар. Атам, мен айтым, я рас, бізде қару-жарақ бар, оны белгілі. Бірақ сіз ешқандай қауіп болмаңыз. Президент Назарбаев айтып отыр. Біз тәуелсіздік жариялаған бізде зайырлы мемлекет болады. Ешқандай исламский мемлекет жағы оңды басқаратын болмайды, бізде зайырлы. Біз барлық көршілі мемлекеттермен және Европа мен Америкамен жақсы қарым-қатынаста боламыз. Сондықтан іш сіздерде қауіп болмасын. Біз ішкінге қару-жарақты қалтасына салып беріп жібермейміз деп сөйлеген олар барлығы жазып отыр. Сөйлеген айтты, жақсы бұл информация бізге жоғарыға жеткіземіз деп. Қазақ мемлекетінің сыртқы саясаттағы бұл амал-әрекеті нәтижесін берді. 91 жылдың 15 қыркүйегінде АқШ мемлекеттік хатшысы Джеймс Бейкер Қазақстанға ресми сапарымен келеді. Мемлекеттік хатшының бұл сапары егемендігін жарияламақ болған мемлекетпен таныстық десе де болар. Дәл осы секілді таныстық барлық елдермен жүргізілді. Мәселен, Ұлыбритания, Грекия, Қытаймен де. Біз Москвадан сұрамай-ақ, ресми мемлекеттік тәуелсіздік жарияламай-ақ, президент Назарбаев тікелей Еуропамен, Америкамен, Қытаймен байланыс жасады. Сөйтіп Москваның ұсатызақ де-факто біз шет мемлекеттен байланыс жасап, саяси, экономикалық, мәдени байланыс жасауға кірістік. 1991 жылдың 16 желтоқсаны Қазақстан Республикасы Жоғары кеңесінің 7 сессиясында Қазақстан Республикасының мемлекеттік тәуелсіздігі туралы конституциялық заңы қабылданды. Қазақстанның тәуелсіздігін ең алғаш мойындаған Америка Құрама Штаттары еді. Тіпті 17 желтоқсанда АқШ мемлекеттік хатшысы Бейкер екінші рет ресми сапарымен Қазақстанға келді. Ал елімізде алғаш елшілігін ашқан Түркия Республикасы болатын. Мұсылман мемлекеттерінің арасында тәуелсіздігіміз алғаш мойындаған Иран еді. Бір жылдың ішінде Қазақстан Республикасының тәуелсіздігін 70-ден астам мемлекет мойындады. Бұл Қазақ мемлекетінің өте шебер дипломатиялық жұмысының жемісті нәтижесі еді. Тәуелсіздік жариялауды қайсы біреулер қағаз жырту немесе есікті тарс жабу ретінде елестетеді ғой деймін. Содан кеп 91-де қандай да бір шалт қимылдар жасалмағанына, адуынды сөздер айтылмағанына ренжіп жатады. Бірақ түсініңізші, сол кезде қандай да бір қара дүрсін әрекетке бару Қазақстан үшін геосаяси суицидпен тең еді. Не бір болуы мүмкін болашақтарды болдырмай қамырдан қыл суырғандай етіп 1991-дің 16 желтоқсанында тәуелсіздікті жарияладық. Ары қарай тәуелсіздік дәуірі басталды.